әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Осы күні жастарда таңдау көп. Елорданың өзінде заманауи технологиялармен жабдықталған жоғары және кәсіби оқу орындары баршылық. Оларда жастардың лайықты білім алулары үшін барлық жағдай жасалып отыр. Таңдау өздерінде. Дей тұрғанмен, соңғы кезде Астанада заңгерлер мен қаржыгерлер және гуманитарлық сала мамандары басым. Қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының мәліметтеріне сүйенсек, өткен жылы елордадағы жоғары және орта кәсіби білім беру орындарын тәмамдаған 9000-дан астам студенттің 55% экономист және заңгер мамандықтары бойынша білім алып шыққан. Шындығы сол, еліміздің еңбек нарығында құрылысшылар, электриктер, дәнекерлеушілер, автомеханиктер, сантехниктер мен слесарьлар сынды қажетті мамандық иелері тапшы. Былтыр осы мәселені оңтайлы шешу үшін мемлекеттік бағдарлама қолға алынды. Бағдарлама мақсаты тегін кәсіптік техникалық білім беретін оқу ошақтарын көбейтіп, бәсекеге қабілеттілігін арттыру. Елордамызда жоспарды жүзеге асыруға қабілетті 12 мемлекеттік және 22 жекеменшік колледж бар. Бүгінде колледждерде 26262 адам білім алады. Соның ішінде 11916 адам мемлекеттік тапсырыс бойынша оқиды. Бүгінгі хабарымызда әңгімелемек болып отырғанымызда елордадағы осындай орта кәсіптік білім беретін оқу орындарының көш басындағы Астана қалалық нөмірі 6 кәсіптік техникалық колледжі. В 2009 жылы Қазақстан Республикасының президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың тікелей тапсырмасымен салынып, пайдалануға берілген оқу ордасында бүгінде 10 мамандық бойынша 380 студент тәлім алып жатыр. Қазір кезде керемет сәулетті оқу өндірістік шеберханалар, кабинеттер, лабораториялар, оқу полигондарына иеміз. Соның бәрі осындай балаларға арналған және осылардың тәлім-тәрбиелеріне көп көмегін жасауда. Бүгінгі күні заман талабына сай елімізде болып жатқан әртүрлі реформалар мен әртүрлі жаңашылдық идеяларды жүзеге асыру үшін колледждің қызметкерлері көптеген жұмыстар атқарып жатыр. Ашылғаннан бергі уақыт ішінде колледжді 600-ден астам студент бітіріп, оның ішінде 65 студент өте үздік біліктілікпен тәмамдаған. Ол түлектер негізінен жұмысшы мамандықтар бойынша білім алды. Олар дәнекерлеуші, токарлығыс және метал өңдеу, жол құрылыс машиналарын техникалық пайдалану, электростанциялар мен желілерінің электр жабдықтары, ғимараттар мен құрылымдарды салу және пайдалану, автомобиль көліктеріне техникалық қызмет көрсету, жөндеу және пайдалану, электрмен жабдықтау, өнеркәсіптегі механикалық өңдеу, өлшеу бақылау құралдары және автоматика. Сонымен қатар ең соңғысы тамақтандыруды ұйымдастыру. Бұл жерде білім алу мерзімі орта есеппен 3 жыл. Және бір ерекшелігі, мұнда келіп, білім алатындардың көпшілігі еліміздің әр тарапынан келген балалар үйінің түлектері, жетімдер мен ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балалар. Колледж ашылар кезінде журналистерге берген сұрағын жауабында журналистердің алдарында елбасымыз өкінішке орай қоғамымызда осындай категория балалар бар және оларды қамқорлыққа алу, оларды көмектесуге қоғамның алдында тұрған үлкен мәселесі бар. Және оларға жағдай жасау, олардың өсіп өнуіне біздің бәріміз атсалысуымыз керек деген болатын. Мамандардың пікірінше, тегін кәсіптік техникалық білім беруді енгізу жоғары оқу орындарына тәжірибелі, өзінің болашақ мамандығынан хабары бар талапкерді қабылдауға көмектеседі. Бұл жоба қоғамдағы орта таптың үлесін арттыруға да жол ашады. Кез келген елдегі экономикалық және әлеуметтік тұрақтылықтың кепілі орта тап екендігі белгілі. Техникалық және кәсіптік білімді дамыту өнеркәсіппен қатар аграрлық, медицина, құрылыс, қызмет көрсету салаларының өрге басуына ықпал етеді. Сол себепті де колледж толықтай мемлекет қамқорлығында. Біздің колледждегі балалар түгел мемлекеттің қарамағындағы бала. Мемлекет қамтамасыз етіп отыр. Тамағын, киімін, жататын орнын бәрі тегін. Келер бағытымызды кәсіптік техникалық колледждің шеберханасына бұрсақ. Қазіргі таңда орта білім беретін мекеменің міндеті білім беру ғана емес, кадрды тәжірибе жүзінде пысықтау. Бұл үлкен жауапкершілік. Мекемеде әр мамандыққа жеке шеберханалар жасақталған. Біз солардың бірнешеуіне
жеке-жеке тоқталайық. Колледждің оқу материалдық қоры қазіргі заманға интерактивті технологиялармен және түрлі үлгідегі құрылғылармен жасақталып, оқушылар оқу шеберханаларында теориялық білімдерін практикамен ұштастыра отырып білім алады. Шеберханалар, арнайы технология кабинеттер мен зертханалар ең жаңа құрылғылармен қамтамасыз етілген. Бұл өз кезегінде өндірістік оқыту әдістемесінің барлық талаптарын орындау арқылы білім беру ісін ұйымдастыруға мүмкіндік береді. Бұл кабинет автотренажерлар. Мына көріп отқандарыңыздай балалар отыр қазір. Бұл компьютерде әр машинеде балалар үйренеді. Балалар біріншіден шынайы машинеге отырған кезде алдын ала дайындалады бұлар. Бұл стенд экскаваторға арналады. Біз балаларға деңгейі бойынша біз тапсырма беретін боламыз. Компьютер бағдарламы өзі баланы бағалайтын болады. Мұнда міне результаттарын көрсетіп отырады балалар. Сол результат бойынша біз балаларды бағалайтын боламыз. Колледж территориясында оқу топтарындағы оқушылар санына байланысты құрылғылармен жабдықталған оқу полигондары бар. Полигондағы сабақтар оқу материалын сапалы әрі терең деңгейде меңгеруге мүмкіндік жасайды. Елорда бойынша теориялық білімді тәжірибемен ұштастыратын дуальды білім берумен 18 колледж қамтамасыз етілген. Солардың бірі кәсіптік техникалық колледж. Бұл жерде әр оқушымен жеке-жеке жұмыс жасалады. Оқушыға сол мамандықтың қыр-сырына байланысты техникаға өндірістік оқыту шебері тікелей өзі үйретіп көрсетеді. Одан кейін оқушы жаңағы техниканың штурвалына өзі отырып жұмыс жасайды. Сырт көзге жеңіл көрінгенмен бұл да бір өнер деп айтар едім. Неге десеңіздер, осы бір істі меңгергім ақ келді, бірақ бала күнінен қолынан келмей ақ қойды. Оның себебін бұл жердегі ұстаздардың түсіндіруінше, бұл бір өнерге де бұл мамандыққа да аса бір үлкен ниет, күш жігер қажет дейді. Жалпы мамандыққа келер болсақ, Қазақстанда бұл мамандық өте сұранысқа ие, сонымен қатар тапшы қатты деп айтсақ қателеспейміз. Бұл мекеме, яғни кәсіптік техникалық колледж жыл сайын 30 шақты студентті дайындап шығарады екен. Жұмысшы мамандарды көбейту мақсат етілген мемлекеттік бағдарлама бойынша жоғары сұранысқа ие мамандықтарға да басымдық берілген. Қазіргі таңда ондай мамандықтардың бірі дәнекерлеуші. Студенттер тәжірибелі оқытушылардан білім алып, дәнекерлеудің сан түрін жасайтын дәнекерлеу аппараттарымен, арнайы бағдарламалармен қамтамасыз етілген виртуалды дәнекерлеу аппараттарымен біліктілігін машықтай түседі. Арыс қаласының Тажбаев атындағы номер 1 балалар үйден келгем. 2015 жылғы мамандығым дәнекерлеу ісі, осы еңгеріп атқам. Мен жоспарым осы оқу бітірген соң 10 жылда кейін өзім цех, сонда сварочный цех ашып, и осы нандай колледждерін, балалар үйден киетін колледждерін, сон балдарын алып, өзім қамқор қылып, жұмыстарын істегім келеді, балдарын алып. Елорданың еңбек нарығын сараптай келіп, 2017-2021 оқу жылдарындағы астаналық колледждерге берілген мемлекеттік тапсырыс 3207 орын. Егер қажетті жұмысшы мамандықтарына сұраныс артатын болса, бұл көрсеткіш жоғарылауы әбден мүмкін. Керек десеңіз, Астана колледждерінде бұған дейін даярланбаған жаңа мамандықтар ашыла бастады. Мұның барлығы еңбек нарығына байланысты. Соны сараптау арқылы қандай кәсіп түрлеріне қажеттілік бар. Колледждер соған қарай бейімделіп, жаңа мамандықтар бойынша кадрларды даярлайды. Сондай мамандықтардың бірі колледжде биыл ғана ашылған тігінші мамандығы. Бұл мамандықта 3 жыл оқиды. Қазіргі бірінші курста өтілетін мамандық сабақта, өндірістік оқыту сабағында белдемше пішу, оны тігу, өңдеу жолдары, ер адамдардың жаңғы жейдесі, ер адамдардың шалбары, әйел адамдардың көйлегі, костюмы тігіледі. Осы бірінші курста тігіледі. Алдағы уақыттарда біз костюм юбка, костюм шалбар, көйлек түрлері, олардың модельдеу жолдары, дизайндік өңдеу, сонымен бірге жаңағы пальто, иықты бұйымдарды арқарай біз үйретеміз үшінші курстарға қарай. Мектептің 9-шы сыныбынан кейін кәсіптік техникалық колледжге оқуға түскен Бекнұр Бекежан қазір аспаз мамандығын игеріп жатыр. Тіл үйірер тағам әзірлеуді меңгеріп жүрген ол, бұл кәсіпті таңдағанына еш өкінбейді. Себебі жұмысшы мамандығы иесіне нарықта әрдайым сұраныс болатынына сенімді.
Біз тамақ жасап, тамақтың қалай жасалу жолын, техникалық құрамын барлығын танысып отырамыз. Біз аспазшымыз ғой. Аспазшы ол екінші дәрігер дейді. Екінші дәрігер. Біз дәрігерлер адамды емдесе, бізде сол тағаммен емдейтін дәрігерлеріміз деп айтуға да болады. Мұнда ер балалар үшін қажетті мамандықтар басымырақ. Автомобиль көліктеріне техникалық қызмет көрсету, жөндеу және пайдалану шеберханасы балаларға техниканың қыр-сырын бүгін-шүгісіне дейін үйретеді. Мың мәрте оқып, сан қайдыра жаттағаннан көрі бірақ рет көрсетіп үйреткен ләзім дейді өндірістік оқу шебері Қапезұлы Әлімхан. Жол құрылысы деген мамандық алу, слесарь, машинист, экскаватор болсын, бульдозерист болсын. Бұлар 98% жұмыссыз қалмайды. Қазіргі таңда осы бізден бітіріп кеткен түлектеріміз Астанада, Қазақстанның ішінде бір шеті Ақтөбе болса, бір шеті Өскемен, бір шеті Петропавл болса, бір шеті Шымкентте балалар бәрі еңбек етіп жатыр. Қай балалар үйінен келді, сол өздерінің өңірлерінде еңбек етіп жатыр. Жергілікті атқару органдарының үнемі назарында болып келе жатқан білім берудің осы саласы жылдан жылға жемісін беріп келеді. Заман талабына сай лайықты білім алып, кәсібін жақсы игерген жастар саны артуда. Жаңа Баян Өлгей қазақ тілді мекенінде осы кәсіп колледжі ашылды деген соң келіп, осы мамандығым бойынша оқып, білім алып, ары қарай жетілдіріп, биіктерден көріну үшін кеп осыны оқып жатырмын. Қазіргі таңда кәсіптік техникалық колледж рейтинг бойынша қалалық колледждер арасында бірнеше дүркін ең үздік колледж атанған. Бұл оқу орнынан алған білім мен тәрбиенің жөні бөлек, жолы да ерек. Қамқорлыққа мұқтаж жас өспірімдердің ортақ шаңырағына айналған тәлім ордасы студенттерге біліммен қатар тәрбиеге де ерекше назар аударып, адамгершілік, имандылық, инабаттылық, парасаттылық және ұлттық тәрбие мен отбасы құндылықтарын үйретіп, бойларына сіңіреді. Балалар үйінен келген балалар осында келгенде әлі бала болып келеді. Мында келіп студент атанғаннан кейін, олар жігіттік жасқа шығады. 1-2-3 жылдың көлемінде бала мүлдем өзгереді. Сол осы аралықтағы бір кішкентай 2-3 жылдың көлемінде біз сол тек қана біліммен қатар емес, оған рухани балалардың санасын толтыру. Санасына біз жақсы нәрселерді себу. Соларды біз арға дамытуға атсалысып жатырмыз. Студенттерге арналған жатақхана жайы да назардан тыс қалмаған. Жалпы енді тәрбиеші болғандықтан біз енді осы жатақхана тәрбиешілерімен тәрбие жұмысын атқарамыз. Жаңа бұл балалардың сабаққа шығуы, сабаққа баруы дегенде үсті бастарына қараймыз, бөлмелерін. Одан қалды осы жатақхана ішінде сабақтан тыс шаралар жүргіземіз. Өндірісі өркендеп, индустрияландыру бағдарламасы ойдағыдай жүзеге асып, жаңа жұмыс орындар көптеп ашылып, құрылыс жұмыстары қарқынды жүргізіліп жатқан Қазақстанда еңбек күші жеткілікті болмағандықтан жұмысшыларды шет мемлекеттен әкеліп жатқан компаниялар көп. Осыған тосқауыл қойып, өз мамандарымызды жұмыспен қамту мәселесінде колледждің әлеуметтік серіктестері көп көмегін тигізген. Біздің колледжіміз жалпы 64 кәсіпорын мекемемен шарт жасасқанбыз. Оқушылардың, студенттердің тәжірибесін ұйымдастыру жөнінен түлектеріміз оқу бітірген сайын 100% жұмысқа орналасады. Себебі бұнда жетім және ата-ана қамқорлығынан айырылған балалар оқитын болғандықтан оларды жұмысқа орналастырумен барлық жергілікті әкімшіліктер, жергілікті жердегі балалар үйлері болып бәріміз бірігіп жұмыс жасаймыз. Олардың еңбектері бағаланып, бір түлегіміз Ботин Рүстем деген жігіт жыл сварщигі деген атаққа ие болды сол зауытта. Осында жетістіктеріміз бар. Елбасы бірде қолымыздағы тамақ жейтін қасық пен шанышқыны жұмысшылар жасаған. Ол үшін металды балқытты. Біз тұратын үйді көлікпен жүретін жолды салғанда жұмысшылар. Біздерді тамақтандыратын асханадағы аспазда жұмысшы мамандығына жатады. Біздің айналамыздағы нәрселердің бәрі жұмысшылардың қолымен жасалған. Осыны ешқашан естен шығармайық деген болатын. Айтса айтқандай, еңбек адамдарының қадарын көбейтіп, даңқын арттыру жолында қыруар жұмыстар атқарылып, сабалы мамандар мен жігерлі жастар өсіп келеді. Бұған бүгін толықтай көз жетті.
Thank you.